Армысыздар, РБС телекомпаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа, бүгін хабарымызда. Павлодарда жылыту маусымы басталды. Бірінші кезекте әлеуметтік нысандар қосылады. Түбегейлі өзгеріс. Облыс орталығындағы бірқатар үйлердің қасбеттері түрлі түстермен боялуда. Светло, жизнерадостно. Чем серые дома стоят, тут лучше такие. Көмек қажет. Мүгедек бала далада қалуы мүмкін. Анасы мен баласы жалдамалы пәтерден кетуге мәжбүр. Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыка драма театрындағы жаңа маусым музыкалық поэтикалық кешпен ашылды. Павлодарда жылыту маусымы басталды. Ең алдымен балабақша, мектептер, оқу және денсаулық сақтау мекемелерінің батареялары қосылады. Аталмыш нысандардың басым бөлігі қыс мезгіліне 100% дайын. Толығырақ шығарылымның алғашқы сюжетінде. Энергетикалық компанияның ақпараты бойынша қалалық жылу беру жүйесі толтырылған және маусымға дайын. Бүгін әлеуметтік нысандардың ысырмасы ашылды. Мамандар сағат сайын жылуға қосылғандардың тізімін жаңартуда. По данным на 4 часа дня уже... Қала әкімінің қаулысы бойынша 42-тің 15-і әлеуметтік және мемлекеттік нысандарда орталықтандырылған жылуға қосу шарасы басталды. 16:00-ге келіп түскен ақпарат бойынша 58 балабақша, 20 мектеп, 36 білім беру және 24 денсаулық сақтау мекемесіне жылу берілді. Ал тұрғын үй қорының батареялары осы айдың 26-сынан жылына бастайды. Ең алдымен 100% дайындықтары бар мекенжайлар қосылады. Айтмұхамбет Айғожа, Александр Колесников, РБС телекомпаниясы. Денсаулық сақтау мәселелері жөніндегі өңірлік қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Қарастырылған тақырып президент жолдауы мен жол картасының орындалу дәрежесі. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Әйгерім Талғат тарқатады. Шараға білім беру денсаулық сақтау басқармаларының ауруханалардың өкілдері қалалық және облыстық мәслихат депутаттары мен кеңес мүшелері қатысты. Ал басты назарда мектептегі инклюзия сыныптардың ашылуы мен әдістеме бағдарламасы. Бұған қоса сырт қалмаған тақырып ауруханалардағы арнайы кабинеттердің ашылуы. Қарт адамдарға арналған геронтология кабинеттің ашылуы 60 жастан жоғары адамдар бөлек кабинет ашылады. Бұл кабинетте медициналық көмек көрсетіледі. Айта кетсек, бұндай мамандандырылған кабинеттер сайлау алды жол картасы аясында жұмыс істеуде және алдағы уақытта тағы ашылады. Ал отырыста бұндай кабинет мамандарының дайындығы мен қызмет етудің деңгейі және мәселелері талқыланған. Айгерім Талғат, Валерий Павлов, РБС телекомпаниясы. Жарбақты ауданда 9 бала тамақтан уланып, 4-еуі ауруханаға түскен. Денсаулық сақтау басқармасы берген мәлімет бойынша қазіргі таңда жағдайлары бері қарапты. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында. Шарбақты аудандық ауруханасының қабылдау бөліміне нөмір 2-ші мектептің 9 баласы шағынмен келген. Алдын ала болжам бойынша тамақтан улану диагнозы қойылды. Барлығы мектеп асханасынан тамақ ішкендерін айтыпты. Нәтижесінде 4 баланы жатқызуға тура келген. Қалғандары үй жағдайында ем қабылдады деп мәлімдеді Павлодар облысы денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі. Ал аудандық білім бөлімі оқыту мекемесіндегі асханада тексеріс жарияланғанын жеткізді. Мерзімі өтіп кеткен тамақтарды арзан қалатты, нәтижесі осылай болады. Ауыл тұрғындары қаңғыбас иттердің қастығына ашулы. Олардың әрекетін тіпті бейнеге түсіріп жіберген айтуларынша, Табалжан ауылындағы ессіз төрт аяқтылар соңғы жарты жылда 20-ға жуық қойды жарып тастапты. Тіпті олардың суретінде жіберді. Баран, осы өзірі қойды ау. Ауыл сабаки жұдуды. Ол иттер өздері бір жерден келген жоқ. Сол ауылдың адамдары қаңғытып жібергендері ғой. Неге әкімдік жауап беру керек? Тамақ беріп отырса, бұлай жасамайтын шығар. Аш болған соң солай істейді. Оларға да тамақ керек. Егер сіз РБС телеарнасындағы басты жаңалықтарды уақытында көріп үлгермесеңіз, міндетті түрде ресми сайтты қосуды ұмытпаңыз. Парақшада тікелей таратылым жасалып, онымен қоса өткен күндердің бағдарламалары сақталады. Әрине, барлық қызықты жаңалықтарды бірінші болып білуді қаласаңыз, бізде әлеуметтік желінің барлық түрлері бар. РБС ТВ-де іздесеңіз, бәрі шығады. Он жастағы Данилдың анасы мейірімді жандардан көмек сұрайды. Естеріңізге салсақ, баланың орталық жүйке жүйесіне зақым келген. Анасы бұл жағдайға ақ халаттылар кінәлі дейді. Елордада бала шұғыл түрде ем қабылдауы қажет. Алайда жалғыз басты ананың қалтасы тіпті жол ақысында көтермейді. Толығырақ алдағы сюжетте.
Күн өткен сайын Данилдің жағдайы нашарлауда, анасы дәрігерлерден үмітін үзген. Бала 10 жасқа келсе де сөйлемейді, тек арнайы түтікпен тамақтанады. Анастасияның айтуынша, баланың денсаулығында екпеге дейін ешқандай мәселе болмаған. Бала последняя прививка это АКДС. Соңғы вакцинадан соң орталық жүйке жүйесіне зақым келді. Балам 7 айында жүріп сөйледі. Вакцинадан кейін 11 айдан кейін ол жүруді тоқтатты. Қолдары мен аяқтары сал болып қалды. Ал бір жыл 4 айда төсекке таңылды. Мұны бәрі жақсы біледі. Алайда бұл ананың жалғыз мәселесі емес. Анастасия науқас баласымен далада қалуы әбден мүмкін. Сондықтан жалғыз бастана павлодарлықтардан көмек сұрайды. Недавно выпустили с реанимации. Баламен жансақтау бөлімінен шықтық. Енді көшуге мүмкіндігімізде қаржымыз да жоқ. Қожайын көшуге тура бір апта уақыт берді. Сондай-ақ арқа мен мидың МРТ-сын жасауға көмек керек. Даниэльді Нұрсұлтан қаласына шұғыл түрде ұшақпен жеткізу керек. Анасы бала ұзақ жолды көтере алмайды деп алаңдайды. Ал жолақыны өтеуге жұмыссыз ананың қаражаты жетпейді. Қол үшін созам десеңіз төменде көрсетілген байланыс нөміріне қоңырау шалсаңыз болады. Альфия Омарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Саяжайлардағы үйлерді электр қуатына қосудың машақаты қандай. Біздің тілшілер аталмыш жағдайға тап болған кейіпкердің назын тыңдады. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Рахат мейрамханасы бұл дәмді ас үй мен лайықты қызмет көрсетудің тамаша үйлесімі. Мұнда сіз жан рахатына бөленіп, таңдаулы тағамдардан дәм тата аласыз. Бұл кез келген шара үшін мінсіз орын. Туған күн, үйлену той, корпоратив, тақырыптық ойын-сауық кештері. Осының барлығын оңай ұйымдастыруға болады. Сіздің талғамыңыз бойынша өзгеретін 200 адамға арналған салтанатты банкет залының әдемі ішкі көрінісі. Қызметтердің барлығы жоғары деңгейде көрсетіледі. Ас мәзірінде ұлттық және еуропалық ас үйінің тағамдары бар. Осы жерде әр адам жайлы жағдай. Ләззат алатыны анық. Ал тәттілердің ататындар үшін әдемі және жарық шайханасын ұлған Рахат мейрамханасы. Онда әрбір мереке керемет сәттерге толы. Талғамы жоғары тұлғалар үшін тамаша жағалық. Беларусь елінің сәнді әрі қол жетімді аяқ киімін павлодарда сатып алуға болады. Барлық тауарлар арнайы жәрмеңкеде қойылған ассортимент үлкен күзгі үлгілермен толықты. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Беларусь жәрмеңкесімен көптеген павлодарлықтар таныс және баға беріп үлгерді. Пікірлер оң, сол себепті бүгін көбі жаңа топтаманы сатып алуға асығып жатыр. Тауардың қол жетімді бағасы мен жоғары сапасына Людмила Фисенканың көзі жетті. Қала тұрғыны жаңа киімді осында алуға сенімділікпен кеңес берді. Көпке дейін бара алмай жүрдім. Бүгін барам деп шештім. Маған өте жақсы қызмет көрсетілді. Мен бірнеше аяқ киімді киіп көрдім. Таңдау жасадым. Тіпті шешкім де келмейді. Өте қатты ұнады. Жұмсақ әрі ыңғайлы. Беларусь және ресейлік аяқ киім жәрмеңкесіне адамдар сапасы мен қол жетімді бағаларына байланысты келеді. Әдетте барлық ауру аяқтан деді. Сондықтан үлкен балтыр және шығыңқы сүйегі бар күрделі аяққа жоғары сапалы аяқ киім сатып алуымыз керек. Бағалар бізде барлығына қол жетімді. Әйелдер үлгілері 11 мың және одан жоғары. Ерлер аяқ киімдері 18 мың және одан жоғары. Қаламызда бұндай жәрменке жиі өтеді. Және аяқ киім әрдайым көзді ашып жұмған шасатылып кетеді. Тұрақты сатып алушылар кез келген аяққа арналған киім бар екенін біледі. Әйелдердің өлшемдері 36-дан 42-ге дейін, ерлерге арналғандары 40-тан 49-ға дейін. Бүгін күзгі аяқ киім түрлері өте көп. Үлгілері мен түстері тіпті ең талғампаздардың көңілінен шығады. Барлығы 1500 жұп. Біздің мекен жайымыз Жеңіс алаңы 25 алтын бизнес орталығы, бұрынғы Аврора кинотеатры. Беларусь аяқ киімінің жәрменкесі Павлодарда қыркүйектің 16-сына дейін өтеді. Ол демалысыз таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді. Тауарлардың саны шектеулі, сондықтан арзан және сапалы аяқ киім сатып алғысы келетіндер асығу тиіс. Айгерім Талғат, Азамат Айтқалин, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Азық түлік бағасының өсімі тоқтамай жатыр. Бұл ретте құс еті күрт қымбаттаған. Толығырақ экономикалық жаңалықтар айдарының жүргізушісі Айгерім Талғат жалғастырады. Қайырлы кеш, Айтмұхамбет. Дұрыс айтасыз, құс еті шын мәнінде қалта қағатын дәрежеге жетті. Сәлеметсіздер ме? Ағымдағы жылда құс еті орта есеппен 28%-ға өсті. Ұлттық статистика бюросының сарапшылары осылай деп мәлімдеді. Оның ішінде тауық 26%-ға, тұтас сан еті 28%-ға, төс еті 29%-ға және сирақ сан еті 29%-ға қымбаттады. Аймақ бойынша атап айтсақ, бұл өнім бағасының қымбаттауын маңғыстаулықтар сезінді. Бірден 44%. Бұған қоса Антилей дүріштігінде Ақтөбе мен
мен Павлодарда бар. Бағаның ең аз өсімі Қарағанды облысында, бар жоғы 15%. Мега сауда үйінде әртүрлі фабрикалар жиһаздарының үлкен таңдауы. Үлгілер заманауыдан бастап ыңғайлыға дейін. Сондай-ақ КМК Беларус фабрикаларының кейбір жатын бөлмелері мен дивандарына супер науқан басталды. Қолма-қол төлем кезінде 25-40%-ға дейін жеңілдік. Сатып алуға асығыңыз, саны шектеулі. Мега дүкенінен сатып алу кезінде сізге жайлылық пен сапаға кепілдік беріледі. Сонымен қатар 150 км-ге дейін аймақта уақытша тегін жеткізу мүмкіндігі бар. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысы трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Пайдалы және дәмді жаңалық суық тию және витаминоз кезінде табиғи өнімдер денсаулықты артыруға көмектеседі. Бұл ретте бал тамаша ем болмақ. Өнімнің ең үздік түрлерін сіз Мед Алтай бөлімінен таба аласыз. Дүкен сөресі Естай көшесі 81 Квазар сауда үйінде орналасқан. Ассортиментте хош иісті балдың элиталық сорттары жиналған. Бағасы таңғалдырады. Бір келесі 2000 теңгеден басталады. Науқан да бар. 1 килограмм элиталық бал сатып алғанда екінші келесі сыйлыққа беріледі. Ал соңында валюта бағамы. Павлодарда доллар 476 тенге, евро 478, рубль 7 тенге 65 тиыннан сатылып жатыр. Менде бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде. Әйгерім, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Павлодар тұрғыны өзінің саяжайыне жарық тартпақшы болған. Алайда бағбаншылық одан 250 мың тенге талап етуде. Вадим Котлеровтың айтуынша, бағанаға қосылу үшін бұл тым үлкен қаражат. Ер адам энергетикалық компаниядан техникалық шарт алғанымен, саяжай төрағасымен келісімге келу мүмкін болмай отыр. Вадим Котляров энтузиаст. Бағбаншылығында үй салған. Көп балалы әкенің айтуынша ғимаратқа көшуге дайын, бірақ онда жарық жоқ. Сәуір айында энергетикалық компаниядан барлық рұқсат қағаздарын алып, қажетті құрал-жабдықтарды сатып алып, бағанаға қосылмақшы болған. Алайда олар бағбаншылыққа тиесілі болып шықты. Ол 300 мың тенге талап етті. Көп балалы әке ретінде маған жеңілдік ұсынды. 250 мың тенгеге түсірді. 3 ай бойы бөліп төлесем де бұл соманы көтере алмайым. Оның алдында 10 бағана кабель сатып алған едім. Бағаншылық иесін кездестіре алмаудамын. Бағаналарға қосылу үшін қыруар қаражат талап етуде. Сондай-ақ Вадим Котляров жеке желілерді мұндай тарифтерін ешкім қадағаламайды деген шағымын жеткізді. Энергетикалық компанияда техникалық шартты бергендерін дәлелдеді. Құжатта қосылу нүктесі де көрсетілген. Ол жерден жарықты үйге тарту тұтынушының мойнында. Қолданыстағы ведомстволық тиесілік тректері бойынша желі құрылысын жобалаған жағдайда құрылыс иесі желі иесінен рұқсат алуы қажет. Келісім шарттары дербес шешіледі. Құрылыс аяқталғаннан кейін және рұқсат беру құжаттарын түпкілікті рәсімдегеннен кейін проект акционерлік қоғамы балансындағы тірекке қосылуды қалалық электр желілері кәсіпорнының персоналы тегін орындайды. Энтузиаст бағбаншылығы телефон арқылы қосылу бағасы есептеледі деп мәлімдеді. Соммаға бағаналардың, сымдарды және электр қызметкерлерінің жұмысы кіреді. Жаңа тұтынушылардың электрге қосылу мәселесін бақылауға алғандары туралы айтты. Бүгінде кооперативте 1400-ге жуық жер телімі бар. Егер де әрбіреуі өз сымдарын тарта бастаса, апатты жағдайлар көп болатынын жеткізді. Альфия Омарова, Айтмұхамбет Айғожа, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Марғұлан көшесінде жер астынан су шықты. Телекөрермендердің айтуынша, коммуналдық қызметкерлерге хабарласқан, алайда апат салдарын екінші күн жоя алмауда. Павлодарлықтар мәселені бейнеге түсіріп, біздің мобильді қосымша айдарына жіберді. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Маргулана, улица 146. Течет уже со вчерашнего дня. Звоним водоканал. Просим их это устранить эту аварию. Летний водопровод. Она заливает типа трассы все. Обещает, но что-то уже второй день не едут. Девочек, прошу обратить внимание. Вот возле спуска к остановке Мира, вот такая вот ерунда, и уже неделю бьет, не знаю, а и вдруг фонтан забьет. Маргулана 120, диагностический центр. Когда были начаты работы, и все так же она стоит заброшена. Кто это дальше продолжать будет, неизвестно.
Асфальт, конечно, само произведение. Да. Вот джип припарковался на месте инвалидов. Представляете? Что за люди, что за наглость? Также обещали сделать до трамвайной пылини и выложить брусчатку, так как постоянно здесь грязь. Туда зебру и два знака шипон. Так тоже ничего не сделано. Остановка не крытая. Утром от ветра не спрячешься, так что как дождя и зимой от снега. Здесь так обещали же с остановки Лесная трамвайного. И до Ворошина обещали выложить брусчатку. Вот такие вот в таком состоянии у нас тут деревья. Некоторые деревья вот в аварийном состоянии. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Пәтер сатып алғыңыз немесе сатқыңыз келе ме, бірақ неден бастарын білмей жүрсіз бе, шешім бар. Енді сатып алушы мен баспана іздеу үшін уақыт кетірудің қажеті жоқ. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі сіз үшін барлық жұмыстарды жасайды. Сатып алу, сату, мәміле жасау кезінде толық сүйемелдеу. Ипотекалық қарыз, мүлікке салынған тыйым салуды жою, қайта жоспарлау мен қайта құрылымдауды ресімдеу. Қолма-қол ақшаға құнын өтеп сатып алу, ал ең бастысы тегін кеңес беру және әр клиентпен жеке тіл табу. Тәжірибелі мамандар дұрыс таңдау жасауға көмектеседі. Ал көптеген риза клиенттер осыған дәлел. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Қыркүйек айының соңына дейін Павлодардағы 11 көпқабатты өзгеріске ұшырайды. Естеріңізге салсақ, шенеуніктер орталық көшедегі кейбір үйлерді сырлауды шешкен. Бүгінде Катаевта жұмыстар аяқталса, Торайғыровтағы бір үйде жалғасуда. Қаладағы көпқабаттыларды сырлау жұмыстарына бюджеттен 67 миллион теңге бөлінді. Негізінен орталық көшелердегі үйлер көркейтіледі. Архитектуралық қалыпты сақтау үшін дизайн біркелкі болмақ. Осыған байланысты адамдар өз ойларын айтты. Светло, жизнерадостно, чем серые дома стоят, тут лучше такие. Лично мое мнение, конечно, надо. Более выглядит красочный город, а так до этого серый был. Это приятно очень смотреть, конечно. Ну, что красиво, однозначно. Город красивый. Становится еще красивее, и это отлично. Катаев, Сатпаев, Лермонтов, және Торайғыров көшесіндегі жалпы 11 көпқабатты сырланады. Анықталған 10 мердігер жұмыстарды қыркүйек айының соңына дейін орындайды. Айтмұхамбет Айғожа, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Павлодар қаласының рухани ордасы 34-ші рет шымылдығын түрді. Театр ұжымы тұрғындар үшін музыкалық, поэтикалық кеш ұйымдастырды. Алда Қазақстанның бірқатар қалаларына гастрольдік сапар. Жаңа маусымда тағы қандай жаңалықтар бар? Әріптесім Альфия Омарова айтады. Алғайсын музыкалық поэтикалық кешін симфониялық оркестр жұмыс емелдеді. Ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың ғұмырынан сыр шертетін қойылымның сақналық нұсқасын Нұркен Тұрлыбек жасады. Ал қоюшы режиссері театрдың көркемдік жетекшісі Ержан Қауланов. Ал 34-ші маусымда театр ұжымы көрермендерін бір қатар премьералармен қуантпақ. Тұсаукесерлерге жас әртістердің де дайындықтары жоғары. Бізде бір емес үш жаңа спектакльдің қызу дайындығы жүріп жатыр. Атап айтар болсақ, кездесумен қоштасу, күзгі махаббат және мен жоқ жердегі менің өмірім атты қойылымдар қараша айында көрермендерге жол тартады деп жоспарлап отырмыз. Театр ұжымы ол менің отбасым, ол менің екінші отбасым. Бір-бірімізді қатты сағындық, бір айдан аса демалдық, содан кейін міне қауыштық. Қазір енді қызу жұмыс үстіндеміз, процесс өте қызық. Жаңа маусым қойылымының басты рөлін сомдау бақыты Бауыржан Манатбекұлына бұйырды. Актердің айтуынша бұл кездейсоқ емес. Бұрын Алматы қаласында оқу жүрген кезде, мен Мұқағалидің көрген фильмінде Мұқағалидің жас күн ойнаған болатын. Сондықтан да түр тұлғамызды ұқсатып жатады.
ал жалпы дайындығым жаман емес сияқты енді дей тұрған менде Ақиқ ақынның образын сахнада 100% дәлме-дәл келтірдім деп айта алмаймын. Алда театр ұжымы Нұрсұлтан, Қарағанды, Теміртау қалаларына гастрольдік сапарға аттанбақ. Сонымен қатар Орал қаласында Қадиша Бөкееваның 105 жылдығы толуына орай алғаш рет өтетін республикалық фестивальге Король Лир қойылымымен қатысуды жоспарлауда. Альфия Омарова, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Нұрсұлтан қаласында грэплингіден Азия чемпионаты мәресіне жетті. Оның қорытынсы бойынша Амина Фазлыева қола жүлдегер атанды. Басқа да параспорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Ертіс хоккей клубы өз айдынындағы екінші матчын өткізді. Павлодарлықтар Бейбарыс ұжымын қабылдаған болатын. Тартысы матчта 9 шайба соғылды. Алғашқы ойын 0-5 Бейбарыстың жеңісімен аяқталған болатын. Бұл жолы павлодарлықтар барынша есе қайтаруға тырысты. Алайда Атыраудың тәжірибелі қорғаушылары Юсуп Асуханов пен Диас Атахановқа мүмкіндік бермеді. Владимир Маркелов жастарға шеберлік сабағын көрсетіп, хет-трик автор атанды. Ақ көктердің жанкүйерлері таблодағы сандарға қарамастан командасына барынша қолдау көрсетті. Хорошо, в принципе, смотрится. Есть свои ошибки у тех команд, какие зрелищные. Думаю, для зрителя самое то. На сегодня молодцы ребята отыгрывают. Ну, опыт. Опыт, играя с хорошими командами, они наберут опыт. Если трудиться будут дальше, то, я думаю, команда будет у нас достойная, хорошая. Молодая команда с места. Екінші кезеңде Ертіс жинақталып, Диас Атаханов, Нияз Абдрашитов және Александр Гончаровтың көмегімен есеп айырмасын қысқарта алды. Бірақ лиганың бай клубтарының бірі Бейбарыс 3-6 есебімен жеңіске жетіп, екі матчтан ұпай жинап қайтты. Перегорели. Ойыншылар алғашқы минуттардан сасқалақтап қалды. Өз мүмкіндіктерімізді дұрыс пайдалана алмадық. Ойыншыларға еш шағым жоқ. Олар тырысып, мінез көрсете алды. Алғашқы екі матчтан кейін павлодарлық ұжым жарыс кестесінде 11-ші орында. Ертістің келесі матчы өз айдынында осы демалыс күндері өтеді. Қонаққа Ақтөбе клубы келеді. Павлодарда биатлоннан қала чемпионаты өтті. Аталмыш жарысты спортшылар тағатсыздана күткен. Сайыс халықаралық жазғы дода стандарты бойынша ұйымдастырылды. Қатысушылардың саны көп болмады. Бастаушы спортшылар көрермендер ретінде жарысты тамашалады. Себебі олардың көбісі роллер тәртіптемесін соңына дейін меңгеруге үлгермеді. Медальдерге күресу үшін шаңғыда анық тұрып атуға дағдылану қажет. Спринт тәртіптемесінде Анель Бисенова топ жарды. Ату алаңына жақындағанда жылдамдықты азайтуға тырысамын. Кейін бірден жатып нысандарды көздеймін. Демалу үдерісін қалпына жылдам келтіру қажет. Ал жасы жоғары арулар арасында Милана Демаскех чемпион атанды. Алайда биатлоншы өз нәтижесіне мәз емес. Бұл топта екі ату алаңы болған. Біреуінде тұрып атса, екіншісінде жатып нысананы көздеуге тура келді. Милана үшеуін ат алмады. Тұрып ату мен үшін қиынға соқты. Әрбір жарыста мен үш нысананы көздей алмаймын. Алдағы уақытта бұл қатемен жұмыс жасаймын. Жарысқа қатысушылардың көп болуын қалаймын. Себебі бұл жолы бәсекелестік әлсіз болды. Ересектер тобы жаңа маусымның басталуын күтуде. Қысқы жарысқа қатысам деушілердің қарасы қалым болмақ. Әзірге қалалық жарыстарда өзара сайысуға тура келеді. Атырауда ұлттық қазақ күресінің шеберлері ірі жарыстың чемпиондарын анықтады. Елдің әр аймағынан 100-ге жуық палуан қатысты. Павлодарлықтар жарыс жолын сенімді бастап, жартылай финалға дейін жете алды. Еламан Ерғантай күмісті місе тұтса, Алдияр Айтмұхамбет қола еншіледі. Ал аймағымызда 12 жасар қол допшылары арасындағы республика чемпионатының ойындары жалғасуда. Павлодарда 2010 жылғы балалар арасында гандболдан Қазақстан чемпионат ойындары өтуде. Біздің өңір намысын екі құрама қорғауда. Бастапқы кезеңде бірінші команда қарағандылықтарға қарсы ойында жеңіске жетсе, кішкентайлар Еншілер қаласының өзге ұжымынан жеңіліс тапты. Көбісі үшін өміріндегі алғашқы ел біріншілігі. Алғашқы чемпионат балалар үшін тәжірибе жинау мақсатымен басым. Әрине, ұжым сапында ересектермен жарыстарға қатысып жүрген бірнеше жігіт бар. Олар өздерінің білгенін алаңда бірден көрсете білет. Қайткенімен жарыста жаңадан келгендер басым. Жеткіншектердің бұл спорт түріне көптеп қызығушылық танытып жатқаны қуантады. Қарағанды павлодар ұжымдарынан басқа сайысқа елордалықтар құрамасы және павлодар ауданының Чернорецк елді мекенінің командасы қатысуда. Ауылдықтар соңғы жылдары нәтижелігімен көзге түсіп, қалалықтармен бір деңгейде өнер көрсетуде. Чемпионат ойындары қыркүйектің 17-сіне дейін жалғасын табады.
Данил Нырков Ю-20 Қазақстан құрамасына шақырылды. Бас жаттықтырушы Ресей және Беларусьқа қарсы өнер көрсетін аяқ топшылардың тізімін жариялады. Павлодарлық мектеп түлегі алғашқы рет ұлттық құрамаға шақыру алған. Биыл қорғаушы Екібастұз клубының намысын қорғап жүр. Дүбірлі доданың кезеңі осы демалыс күндері Минск қаласында өтеді. Бұл уақытта павлодарлық жас аяқ топшылар арасында қала чемпионаты өтті. Бұл жазғы демалыстан кейінгі алғашқы ауқымды жарыс. Сол себепті спортшылар аса үлкен ықласпен ойнады. Чемпионатқа 27 команда қатысты. Арасында өзісінің шеберлері жеткілікті. Олардың сөзінше жаз маусымын футбол алаңында өткізген, сол себепті қалыптарын жоғалтпаған, қайта шынығып үлгерді. Все нравится. Есть сильные команды, 22-я школа, 24-я школа. А так никого не боимся. Я думаю, что балалар мұндай жарыста аңсады, сол себепті барынша беріліп ойнады. Бұған қоса мектеп атын қорғап, өздерін басқа деңгейде көрсетіп жатыр. Алдағы уақытта жақсы аяқ топшыларды плей-офф күтіп тұр. Бұнда тартысты дода болады деп күтілуде. Бұл кезең қала мектептері арасындағы үздіктерді анықтайды. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы аппараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Трансформатор құралдарын ауыстыру жұмыстарына байланысты Қамзин 4, Геринг 9, 11, 13 және Павлов 1 көп қабаттыларына жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен түскі 12:00-ге дейін жоспарланған. Сондай-ақ электр құралдарының ауыстыруына байланысты Геринг 8, 10 мекенжайындағы үйлер мен бизнес нысандарына жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары түстен кешкі 17:00-ге дейін жоспарланған. Бұдан бөлек, қыркүйектің 16-сы электр құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Кунай Айвин, Амангелді, Баратбаев көшелеріндегі жеке сектор үйлері уақытша жарықсыз қалады. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айқожа, жақсы күндерде, жолыққанша.